ойнап жүріп отбаста, Оралға іргелес ауылда қаңылтыр сүйретпені автокөлікке тіркеп, достармен бірге ойнап жүрген 17 жастағы қыз бала қаза тапты. Қылмыстық іс қозғалып, тергеу басталды. Әріптесім Ардақ Мұратқызы оқиға орнына барып, куәгерлермен тілдесіп келген болатын. Қайғылы оқиға қаладан 30 шақырым жердегі осы Ветелки ауылында болған. Жасөспірімдер ескі капотты көлікке тіркеп, сырғанап, ойнап жүрген. Кейін осы газ тіреуіне келіп соқтығысқан. Өкінішке қарай 17 жастағы қыз бала қайтыс болды. Оқыс оқиға 5 қаңтар түні болған. Ойнап жүріп отбасқан бойжеткен Петколледжде оқитын. Сол күні сыныптастарымен бірге мектеп түлектерімен кездесу кешіне қатысқан. Қапияда көз жұмып, денесі жер қойнына тапсырылды. 11:30-да соғылған дейді, 11:30-12 арасы дейді ғой. Сол ауылдың балдары дені студент болды ғой, как раз. Өздерінше машинамен қыдырған болып тұр. Қатты машинаның тарсылдан оянып кетті ғой, бұл кісілер де білмейді. Бәріміз енді ұйықтап отырған кісілерміз ғой. Шықса өзі кісі. Ана қыз мына жерде құлап отыр дейді. Қатты бұрып мына жерінан соғылып тұрған болып тұр ғой. Кілең құрдас балдар ғой, кластастар. Оқыс қой енді аяқ астынан. Мынандай болып қалады деп. Тем более бірге оқып, бірге жүрген балдар ғой. 17 жастағы қыз бала ауыл мектебінде осы сынып бөлмесінде отырған. Мұғалімдері оның мінезі ашық, талапты, бауырларына қамқор оқушы болғанын айтады. Аялым мектепте оқып жүрген кезде өте белсенді, сондай жанашыр, ақкөңіл оқушылардың бірі болды. Қоғамдық іс-шараларға өте белсенді қатысқан оқушыларымыз болды. Сабағын өте жақсы оқыды, 4-5-ке оқыды сабағын. Мектептегі алғыр, үлгілі оқушылардың бірі болды аялым. Отбасына мектеп әкімшілігі атынан қайғырып көңіл айтамыз. Жасөспірім жедел жәрдем көлігімен облыстық балалар ауруханасына түнгі сағат 1:30 шамасында ес-түссіз түскен. Дәрігерлер жарты сағат бойына реанимациялық емшара жасағанымен өлімнен арашалай алмады. Қазір оқиғаға қатысы бар автокөлік арнайы тұраққа қойылды. Қылмыстық іс қозғалды. Ветелки елді мекенінде 2006 жылғы жүргізуші ВАЗ-2107 автокөлігін басқара отырып, темір қаңылтырға тіркеп 2006 жылғы жасөспірім тасымалдаған. Аталған факті бойынша Қылмыстық кодексінің 345 бабы 3 бөлігі бойынша тергеу амалдары басталды. Яғни жүргізушілер автокөлікті басқарған кезде жол қағидаларын бұзып, адамның өліміне әкеп соққан әрекет болып саналады. Қаңылтыр сүйретпені көлікке шана қалып тіркеу ойнайтындар видеосы желілеп толып тұр. Қатер аяқ астынан енді кәмелетке толмаған балалардың ата-аналары қылмыстық не әкімшілік жауапқа тартылуы мүмкін. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысы.